Тігінші мамандығын алған түлектердің жұмыспен қамтылу жайы қалай? Петропавлда осы тақырыптың төңірегінде дөңгелек үстел өтті. Арнайы шеберханалар бар кәсіпкерлер мен студенттер бет-бебет жүздесіп, еркін пікір алмасты. Тілшіміз тарқатсын. Мына залға қаламыздағы тігін өнеркәсібімен айналысатын кәсіпкерлер мен шеберханалардың жетекшілері жиылған. Бүгін олар Петропавлдағы тігінші даярлайтын кәсіптік білім беру мекемелерінің студенттерімен кездесуде. Жиылған кәсіпкерлердің айтуынша, қазір оларға келетін жастардың дені мүлде тәжірибесіз. Сондықтан колледждермен бірігіп жұмыс жасау керек дейді. Мәселен, бүгінгі күні Меховая Радуга атлесінде 17 адам еңбектенетін көрінеді. Оның 5-еуі ғана тігінші дипломына ие. Двое практикантов сейчас проходят практику. Бізге биыл өндірістік тәжірибеден өтуге екі студент қыз келді. Қолдардан ештеңе келмейді. Ал үйренуге құлықсыз. Жастардың дені құжаттарына тек тәжірибеден өтті деген мөр басып берсе екен дейді. Болашақта осы салада еңбектенуді көздемейді. Сондықтан біз оларға түйме қадау сияқты жеңіл жұмысты ғана сеніп тапсырдық. Ал Александра Бережнова Петропавл қызмет көрсету саласы колледжінің 3-ші курс студенті. Ол болашақ жұмыс берушілермен осылай бетпе-бет кездесіп, пікір алмасу мүмкіндігі туғанына қуанышты. Себебі алдағы күні оқуын аяқтап, он саусағынан өнер тамған шебер болғысы келеді екен. Бала күнімнен тігінші болуды армандадым. Оқуға түскелі әр жыл сайын түрлі шеберханаларға барып тәжірибеден өтемін. Осылайша көп нәрсені үйрендім. Мысалы, қазір кез келген киімді қайта жөндеп тігіп бере аламын. Бірақ бұлай жиған тәжірибе аздық етеді. Білікті мамандар құлықты жастарды жиып, арнайы шеберлік сыныптарын өткізіп, курстар ашса деймін. Бүгінде Петропавл қаласындағы 3 колледжде тігін өнеркәсібі және киімді үлгілеу мамандығы бойынша 140 студент білім алып жатыр. Бірақ бұл оқу орындарын бітіргендердің барлығы дерлік өз мамандықтары бойынша тігін цехтарында жұмысқа орналаспайтын көрінеді. Сондықтан өңірде дарынды тігіншілерді анықтап, кадрлар қатарын толықтыру мақсатында арнайы байқаулар өткізілсе дейді тігін өндірісімен айналысатын кәсіпкерлер. Ақбөпе Тәңірберген, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.